Қазақстан шекарашылары Қапланбек бекетінде 2000-дай тасбақаны заңсыз өткізбек болған өзбек азаматын ұстады. Сарыағаш отрядына қарасты шекара наряды Део Матис көлігінен күдікті қораппен үш бөлек қапты байқаған. Тексере келе көлік иесінің ұзын саны 1955 тасбақаны шекара асырып бара жатқанын анықтады. 1983 жылы туылған өзбек азаматына қатысты іс құқық қорғау өкілдерінің құзырында. Қырағылық танытқан шекарашылар кәсіби шеберліктерінің жоғары екенін тағы бір мәрте дәлелдеді.